Я кеше Нұрсултан қаласы әкімдігінің белсенді ұзақ өмір сүру орталығы мамандары мен қатысушылары қала ішінде бірнеше аудандарды аралап, арнайы әзірленген мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Ондағы басты мақсат қалада тұратын зейнет жасындағы қарияларды спортқа, өнерге баулу, үйде отырып қалмай белсенді болуға шақыру. Орталық мамандары өз жұмыстарымен таныстырып, қаңтар айынан бері келіп жүрген зейнеткерлердің жоғары жетістіктерімен бөліскен. Көріп тұрғандарыңыздай, қарт кісілердің дені ширақ қимылдап, түрлі спорт секцияларды жазылып, жарты жылдың ішінде жақсы нәтижеге қол жеткізген. Көбісі қан қысымы, қант диабеті сынды ауыр дерттермен айыққан, мұндай орталықтар қаламыздың барлық ауданында бар. Арнайы мекенжайы мен телефон нөмірлерін әкімшілік сайттарынан біле аласыздар. Яуында фитнес, цигун, хореография, қолөнер, вокалдан бөлек қаржылай сауаттылығыңызды арттырып, психолог көмегіне де жүгіне аласыз. Басты бәрі тегін. Негізгі міндет Қазақстан халқының өмір сүру жасын ұлғайту. Бұл орталыққа келгеннен бұрын менде әр үлкен кісілердің басында болатын ревматологиялық артрит деген өзімнің сонда диагнозым болған, және жолдасым жүрегі ауыратын. Бұл орталықта тегін атап өткететін тегін қызметтер көрсетеді. Соның ішінде қазіргі таңда біз емдік дене шынықтыру, және би, ән айту, одан да басқа көптеген үйірмелер бар, сол үйірмелердің барлығына тегін қатысып жатырмыз. Денсаулығымызға өте маңызды, өте жақсы әсер беріп жатыр.